елімізде эпид ахуал нашарлап бара әсіресе жаңа аштам жұртты мұрттай ұшырып жатыр Тес тарап жатқан кесел аса қауіпті дейді еліміздің бас тәргері ажар ғиният ауруды тежеудің бір жолы вакцина қазір елде екпе қоры жеткілікті тақырыпты әртесім серік жексенбайұлы тарқатады 90 айында елге жеткен қауіпті штамның таралу деңгейі көзілеспес жылдамдықпен тарап үлгерді бүгінде бұл шалдыққандар шалдыққандар санында есеп жоқ еліміз қазір қауіпті кеселдің қызыл деңгейінде жағдайдың жақсаратын түрі жоқ бұл ауруға қарсы тұратын жалғыз жол вакцина елге жеткізілген вакцина қоры жеткілікті атап айтсақ бір ғана файзер вакцинасының 4 миллион дозасы елге жетті баршаңызға мәлім соңғы күндері қазақстанның барлық өңірлерінде эпид, эпид ахуал күрт нашарлады бұған бірде бір себеп елімізде омикрон штамының таралуы бұл желтоқсан айында жасалған зерттеулердің қордынсы бойынша да дәлелденді жалпы әлем бойынша ауру санының кезекті күрт артуына өздеріңізде де куә болып отырсыздар дүниежүзілік сақтау денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша Европадағы соңғы екі аптада ауру саны өсті оның ішінде қалықтың елу пайызы омикронмен ауырып жатыр бүгін енді үкімет тарапынан бизнес субъектілеріне осы мына қиын жағдайды қарамастан біз мына кедерге келмеу үшін барлық шараларды да қарастырып отырмыз ол өткенде біздің мына ә, ведомствоаралық комиссияның отырыстарында да бірнеше рет қарастырылды сондықтан мына ашық деген арнайы үлкен жобаны өздеріңізге жақсы белгілі сондықтан сол біз, сіздер мен біздердің амандығымыз үшін саулығымыз үшін де ол жаңағы жобаны әры дақты нақты дамыта беруіміз қажет барлық қолданып жатқан шаралар халқымыздың денсаулығын қорғауға бағытталған тағы да атап өткім келеді әйтсе де батпандап кіріп мысқылдап шығатын ауру қашанда сақтықты қажет етеді бұл тажалдың басқа ауруларға қарағанда таралуы тез арқаны кеңге салып босаңсуға әлі ерте бейбіт күнде арамыздағы ардақтыларымызды жоғалтқандарымызды естерімізден шығармаған абзал ғой деп ойлаймын қаталдау естілсе де айту керек қой деп ойлаймын бұл жағдайға сөз жоқ осы өзіміз кінәліміз тығылып қонаққа бару ресторанның артқы есіктерінен кіріп той жасау маска тағуды қажет деп санамау санитарлық талаптарды қабыл көрмеу сияқты әрекеттеріміздің арқасында қаншама адам қайтыс болып кеткенін де өздеріңіз жақсы білесіздер негізі тәртіп тәрбие бастауы тәртіпсіздік өмірінің қас деп аталарымызда бекер айтпаған шығар деп ойлаймын ел арасында ауру күш алып елде локдаун орнайды деген қауесет тарап жүр алайда негізсіз ақпаратқа сенбеуге шақырды бас санитар айжан есмағамбетова әзірге ел үкіметі елде қатаң шектеулер орнамайтынын айтты барлық ақпаратты сенімді дерек көздеріне сүйене отырып алуға кеңес берді серік жексенбайұлы жаңалық қызметі